Жаңалықтарымыз жалғаймыз түркістан қаласында өзбек киносының күндері іс шарасы аясында бірнеше фильмдер көрермен назарына ұсынылды жиында түркістан облысы әкімінің орынбасары мәлік отарбаев құттықтау сөз сөйлеп осындай іс арқылы бауырлас елдердің рухани мәдени байланыстары нығая түсетінін жеткізді өзбекстан республикасының қазақстан республикасындағы бас консулдығының бас консулы абрар фатхуллаев пен қазақстан өзбектері дустілік қауымдастығының төрағасы икрам Хашимжанов, түркістанның түрленіп келе жатқанына қуанышты екендіктерін жеткізді 2018 жыл қазақстанда өзбекстан жылы деп аталып өткені белгілі осы бастамалар аясында бауырлас халықтардың жақындастығын тереңдетуге септігін тегізетін түрлі іс шаралар ұйымдастырылған болатын соның жалғасы ретінде түркістанда ұйымдастырылған мәдени басқосуға көрермендер қызығушылғы жоғары болды өткен жылы өзбекстан республикасының президенті шавкат мирзияев абайды оқу аясында ә, бір қарар қабыл қылды осының аясында өткен жылы абай оқылықтары деп аталған үлкен ә, көрік өтті ал енді биыл осы абайдың фильмін абайдың қара кесек сөздеріні ә, бір дәріптеген кезде абай фильмін алып кеп түсіріп көрсетіп жатқанда бұл бі біздің қуаныш өзбекстандық режиссерлер көрсетілім барысында шыңғыс айтматовтың қисса саясында түсірілген сарфкомат дильбарим көркен фильмін жұртшылық назарына ұсынды сондай ақ қазақтың ұлы ақыны абай құнанбаевтың балалық шағы қоршаған ортасы шығармашылығы жөнінде мұрағат құжаттарын қолданып түсірілген «Слова абая директі фильмі де түркістандықтарға көрсетілді бұл туындының режиссері шухрат махмудов үрінбекі, руслан насыров қабылбек Муратулы,